Ассалаумағалейкум, достар! Сіздермен бірге мен, Жантөре. Бүгін біз осы плеердан ойындарды бәріміз бірге тамашалап көретін боламыз, достар. Енді бастаймыз. Енді бір бүгін біз ең алдымен осы Семейка деген плеердан ойнап қоямыз. Давай, кеттік, бастаймыз. Ойнасақ екен. Ана жақтағы дауыстарға мін бермеңіз, менің бөпем бар кішкентай, сол дауыстары. О, үш алма. Кеттік, давай, былай. Мынау не? Не болып кетті че то тут че то не болып кетті? Қуып кетті мынау бәле. Ту, бұрылсай, мынау бұрылмайтын бәле екен ғой, достар. Енді мынау көріп тұрған шығарсыздар, бұрылмайды вообще, әрең бұрып жатырмын мен. О, мә, қасқа, достар, көрдіңіздер ме, жағына қалай болып кеткенімді? Жә, кішкене ғана. О, міне, жеттік, кубок алдық, жеті кубок, достар, алдық. Рекордымыз қазір бізде әзірше жеті алма жеу. Енді былай. О, көрдіңіздер. Егер көбісі мен танымай жатса, толық аты жөнім Таңға Жантөре Әмірхан. Енді егер сіздер мені көріп отырсаңыздар, бір өтініш айтамын: сіздер маған анау осы видеоның астында кішкентай қоңырауша болады, соны басып подписаться етіңіздер. Егер сіздер маған подписаться етіп және маған коммент, сосын подписаться еткеннен кейін маған комментарий жазып, өздеріңіздің, ал өздеріңіздің өздеріңізде канал болмаса, бір достарыңыздың немесе басқа танитын адамдардың каналдарын айтып кетсеңіздер, мен де оларға подписаться етемін боламын, достар. Егер сіздер маған подписаться етсеңіздер, мен де оларға подписаться етемін. Және де осы видеоның астында лайк болады, сол лайкты басып кетеміз, достар. Солай бассаңыздар, мен осы видеоның келе осылай келесі басқа бір ойындардан видеолар түсіріліп қалуы мүмкін, достар. Енді бәрі келістім десеңіз, иә, достар. Енді білмеймін енді қандай ойын түсіретінімді осыдан кейін. Осыдан кейін мен Лего түсіретін шығармын. Лего, егер Лего түсіріп қалуым мүмкін. Егер сол видео ұнаса, сіздерге лайк басып, оған да комментарий жазып кетіңіздер. Ал енді осы ойыннан жалығып кеткен шығармыз, иә, достар? Мен де жалығып кеттім, достар. Енді че то достар деп көп айтып кеттім. Кетті, енді басқа ойынға кіруге қазір еніп қояйық. Болды, көз көріп кетті ана. Семейка ойнадық, енді мына ойын бар екен. Бастаймыз, а? Играть, давай. 300 бар екен, прикиньте. А мен бұл ойынды ойнап көремін негізінде. Ей, тоқта! Ей, кім? Егер осы видеоны көріп болсаңыздар, Бекашевпен блогер Адик каналына тіркеліп кетеміз, достар. Егер осы видео ұнаса, лайк басамыз, жағын айтып кеттім өзім де. Барлығымыз осы лайкты аямаймыз достар. Келістік пе, достар? Енді кеттік. Келесі. Осы біздің мақсатымыз демек осының бәрін жеу ғой, иә? Түсінікті біздің мақсат. Әрең ойнап жатырмын мен, достар. Мынау біртүрлі бұрылмайды мынау. Соңғы жизнь алып достар біз енді. Соңғы жизнь осыны бітірсек болып қалады. Жаңағы жылан ойын біртүрлі екен. Үнемі өле бересің, өле бересің. Опа! Бұрылмай қалды жай ғана бір күнде, достар, көрдіңіздер ма? Ой! Ой, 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 ой. Соңғы мүмкіндік кетті, достар. Енді мен мынау енді біртүрлі болып кетті ма, достар, енді басқа видеоға түсіп кетемін. Ана жақта менің әжем сөйлеп жатыр өзі. Ана жақтағы достарға, ана жақтағы дауыстар өзі қуып жатыр ана жақта. Сағат айтып бір нәрсе. Ой, мен не, Яндекске кіріп кеттім ғой, достар, кешіріңіздер. Енді маған, менің видео, маған кім подписаться етті? Осы видеоны, көрген болсаңыздар, лайк, достар, лайк, лайк. Енді бұл 6 минуттай түсіріп қойыппыз. Енді бұл видео менің жоспарларымда 10 минут болу керек. Өйткені қалған минуттар жіберуге кетеді. Білесіздер ғой сол. Енді крикет ойнап көрейік. Егер осы ойын ұнап жатса, сіздер де лақтырып алуыңызға болады. Давай. Месаған, месаған. Ой. Не мынау? Мен бұны ойнап көрмей қалдым, достар. Мен просто басып жатырмын просто. Ана жаққа кетіп қалыпты ол. Төрт ұпай. На, на, на. Еме. Пү. 6 ұпай. Крикет, давай. Пука-пука. Уху. Ес. 6 ұпай. 6 ұпайдан аспай ма не, что-то? Аспайтын сияқты ғой, что-то. Тық, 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 тық. Тық, тық, тық. Үшеу шықты. Бір, бір, бір. П-па. Неше? 2. Давай. Нормально. Неше? 2. 2 мә, достар. Мынау біртүрлі жағын 6 болып жатыр еді. Қайда сол 6? Басып жатырмын, басып жатырмын. Шықпайды что-то 6. Достар, енді мынау ойыннан жалығып кеттім мен. Және достар, бұл бір хабарландыру. Бұнда, Play-да, мұнда өздеріңіздің лақтырылған ойындарыңыз, егер таппай қалсаңыздар, бұл, телефонда көп заттар болады, кейде көрмей қаласыздар, сол кезде осыған кіріп, осыдан үлкен қылып тұрып тауып алуыңызға болады, достар. Ендеше кеттік. Зума легенда ойыны. Кешіріңіздер. Ой, не шығып кетті? Кешіріңіздер. Кешіріңіздер. Енді достар, бұл Зума деген ойын. Кіріп баратыр, достар, қараңыздар, кіріп баратыр, кіріп баратыр. Жоқ, жоқ, болмайды, жоқ, жоқ. О, о, ой. Ана жақтағы дауыстарын мен бермеңіздер. Жаңа айттым. Тут, достар, кіріп кетті енді. 10 минутқа жетіпті. Достар, енді бүгінгі видео ұнаса, лайктарыңызды басып кетіңіздер, аямаңыздар, комментарий жазып, жаңағы айтқандай, маған тіркеліңіздер. Достар, бай-бай.